Кешжарық бокстан Болград өтіп жатқан Странжа кубогы жолындағы жарысты жерлестеріміз сәтті бастады. Жарыстың бірінші күні шаршыланға шыққан 4 боксшымызда жеңіске жетті. 54 келеде Дулат Молдашев қырғыз қарсыласынан басым түссе, 60 келеде Руслан Күзеубаев грузин былғарылғап шеберін жеңді. Ал Дулат Бекбауов пен Тұрсынбай Құлахмет шаршылаң иелерін ұпай санымен ұтты. Өзге де жаңалықтарға кезек берсек. Күрес түрлерінен 5 күнге созылған ұлттық біріншілік аяқталды. Жарыстың соңғы күні жұрт 97 келі салмақтағы финалдық белдесуді тағатсыздана тосты. Өйткені әлем чемпионы Ризабек Айтмұхан мен ел чемпионы Әлішер Ерғалидың жолы түйіскен. 19 жасындағы дүниежүзін мойындатқан Ризабектің жеңісіне барша қазақтың риза болған есімізде. Өйткені бұл көптен күткен алтын еді. Сол Ризабек 92-ден 97 келі салмаққа ауысқан. Ал бұл салмақта Әлішер соңғы жылдары елімізде өзіне тең келер қарсылас таба алмай жүрді. Осылайша қосмықты боз кілемге шыққан бетте аңдысып жатпай бірден айқаса кетті. Белдесуді қарқынды бастаған Ризабек уақыт өте келе шаршап қалды. Әрине салмақ ауыстыру да оңай емес. Тәжірибелі Әлішер Ерғали белдесудің екінші кезеңінде басымдылық байқатып, кезекті рет Қазақстан чемпион атанды. Біреулер қуанды, енді біреулер әттеген ай деді. Бұл жерде ешкім ұтылған жоқ. Керісінше, осылай бәсекелестік болған жерде күрестің де беделі биіктей береді. Жәмила мен Эльмираның күресі қандай? Айызыңды қандырады. Мықтыны жеңбей мықты болмайсың дейді. Ендеше әлемнің апайтөс палуандарымен иық тірестіру үшін Ризабек пен Әлішерге Париж ойындарына дейін тағы бір емес, бірнеше рет күресіп жерсе де артық болмайды. Астанада шайбалы хоккейден жас өрендер арасындағы республикалық турнир өтті. Бұл өзі бұрын-соңды болмаған жарыс. Қуанарлығы сол, елорда төріне сонау шалғайдағы ауыл аймақтан командалар келіпті. Мұндай жарыстар ауадай қажет. Қара көздерімізді ерте жастан шеберлігін шыңдап, намысын қамшыламасақ, хоккейіміздің көсегесі көгермей тұр. Астанадағы Барыс мұз айдынында еліміздің түкпір-түкпірінен келген 24 команда 3 күн бойы өзара шеберлік байқасып, жүлделі орындарды сарапқа салды. Бас жүлде Ақмола облысының Родина командасына бұйырса, Шығыс Қазақстанның Алтайы күміс жүлдегер атанды. Ал қола жүлдені Абай облысы Жарма ауданы Бақыршық ауылының балалары мен Керекудің Тереңкөл ауылы сарапқа салған еді. Тартыс тойында тереңкөлдіктер басымдылық байқатты. Осындай турнирға қайта-қайта қатысып тұру, осындай жақсы турнирларда ойнау, өздерімізді өнерімізді көрсету. Менің ойымша, осы турнир өте жақсы турнир. Себебі ауылда тұратын балаларға арналған республикалық турнир өте жақсы. Жағдайға өте керемет жасалған.